Алматыда шағын футболдан журналистер арасында белгілі спорт комментатор Амангелді Сейтханды еске алу турнирі өткізілді. Ала доптың аламанында еліміздің түкпір-түкпірінен келген 16 команда бақ сынады. Осымен екінші мәрте жалауын желбіреткен республикалық турнирді хабар агенттігі ұйымдастырған. Ақпарат құралдарының өкілдері спорт және туризм академиясының жасыл алаңында шеберлік байқасты. Жарыста үздік нәтиже көрсеткен Қызылорданы Ақмешіт командасы чемпион атанса, екінші орында Астаналық Қазмедиа командасы жеңіп алды. Үздік үштікте Атырау Ақпарат командасы. 52 жасында өмірден озған Амангелді Сейтхан доп додаларын жүргізуде өзіндік қолтаң басын қалыптастырған спорт комментатор. Марқұмның өзі де футбол жарыстарынан қалыс қалмайтын. Ал ұйымдастырушылар футбол турнирін болашақта халықаралық деңгейге көтеріп, жыл сайын өткізуді жоспарлап отыр. Амангелді Сейтхановтың осындай жанашыр шәкірттері, әріптестері, достары барда, осының рухы қашанда шат болады деп ойлаймын. Мәңгі есімізде қалады. Бұйырса, сол халықаралық деңгейге көтерсек деп отырмыз. Неге десе, Қырғызстандағы, Өзбекстандағы, Қытайдағы, Моңғолиядағы, Грузиядағы әртістерді шақырып, алыс жақын шетелден келсе дұрыс болады. Біз бұны енді министрліктің деңгейінде көтеріп шешетін ойымыз бар.